Олай болса, бастаймыз. Жалпы қай беттен бастаса да ешқандай айырмашылығы жоқ, бірақ бір нәрсені білу керек. Дұрыс алгоритм бойынша міндетті түрде бірінші плюс бөлімі жасалынады. Олай болатын болса, кез келген бір түсті таңдаймыз. Сары болсын, сәбіз сары болсын, ақ болсын, жасыл болсын, көк болсын. Ал онда біз қызыл түсті бастайық. Қызыл түске X крестик немесе қосу белгісін жинауымыз керек. Жинағанда мұқият болу керек болатын жағдай ол қызылға оң жағындағы ақ түсі, қызылға сол жағындағы сары түсі, қызылға жоғарыдағы жасыл түсі, қызылға төмендегі көк түсі міндетті түрде сәйкес келу керек. Ол деген сөз қызыл және жасыл түстерін іздейміз. Яғни мына жерге қызыл, мұнда жасыл түс қойылу керек. Бірінші үстін іздеп көреміз. Так, үстінде жоқ. Және жанын көреміз. Бірінші біз жасыл мен қызыл түсті іздейміз. Так, LF сол жағында жоқ. Мүмкін ол қызыл мен жасыл астында болуы мүмкін. Бізге керек түс міні түрі қызыл және жасыл артында тұр back бөлімінде тұр. Ona келудің ең қарапайым жолы бұраймыз 1, 2 және міні кеп тұр қызыл мен жасыл. Тағы бір рет бұраймыз, міні тұр қызыл және жасыл. Оны солға бұрасақ бірінші бөлімі шығады. Ол деген сөз қызыл және жасыл. Және келесі бөлім ол дәл осының қарама-қарсы бетіндегі қызыл мен көк бөлімін жинап көреміз. Іздейміз, пока төбесінде жоқ. Оң жағын, сол жағын және артын қарастырып көреміз. Және ол біз деген түс мінті қызыл және көк. Тағы да бұраймыз, алып келеміз және бетіне қаратамыз. Және көк, қызыл, яғни бір сызығы пайда болды. Олай болатын болса, келесі қызыл мен ақ беттерін іздейміз. Ол жаңағы әдіспен іздейміз, көреміз. Әзірше жоқ, олай болатын болса, ол тағы да басқа жағында болуы мүмкін. Біздің жағдайда тағы да ол артында тұр. Артынан бір рет бұраймыз да, бетіне қайтып алып келеміз. Енді осы жерде мұқият болу керек жағдай ол қызыл мен ақ орында тұр, бірақ бұларды айналдыру керек болатын болса, бір алгоритм қайталанады. Бірінші солға астына түсіріп жібереміз, ол мені астында тұр, және мұнаны қайтадан бетін орнына келтіреміз фреймді. Себебі көк беті мен жасыл беті орнына келу керек. Дәл қазір бізге керек болған ақ және қызыл беттерін әкелуіміз керек. Ұстап тұрған күйде немесе дұрыс көріну үшін 1, 2 әкелеміз және бетіне қоямыз. Міне дәл қазір қызыл мен ақ орнына келді, жасыл көк пен қызыл орында, ал мынау жеріміз ауысып кетті. Бұл бұрап әкелетін болсақ орнына келеді. Келесі бет ол қызыл мен сары іздеп көреміз. Міне бұраған кезде орнына келді. Ең алғашқы алгоритм ол плюс бетін жинау және де оның оң жақ, үсті, сол жақ, асты беттері міндетті түрде сәйкес келу керек, ал оның жанындағы бұрыштары әзірше маңызды емес. Келесі сабаққа өтпестен бұрын осы әдісті мұқият қайталап көрулеріңізге кеңес берер едім.